Бұл 24 кезет арнасындағы фактчек. Бүгін көретіндеріңіз. Жаңа заңнамалық нормалардың қабылдануына байланысты балаларды ата-анасынан тартып алатындығы туралы ақпарат қаншалықты шынайы. Инстаграмдағы жалған сатушыларды қалай тануға болады. Жасанды интеллект жеке деректерді жинау үшін қазақстандықтарды қалай алдайды. Канадада ірі дүкеннің жалған жарнамасы неліктен пайда болды. Әлеуметтік желілерде енгізілген жаңа заңға байланысты мемлекеттік органдар балаларды ата-аналарынан тартып алады деген жалған ақпарат тарады. Қазақстан Республикасының оқу-ағарту министрлігі балалардың құқықтарын қорғау комитетінің баспасөз қызметі бұл мәлімдемені жоққа шығарды. Айта кеткен жөн, қолданыстағы заңдамада мемлекеттік органдарға балаларды тартып алуға мүмкіндік беретін нормалар жоқ. Баланың өміріне немесе денсаулығына нақты қауіп төнген жағдайда ғана мұндай шаралар қабылдануы мүмкін. Қазақстан Республикасы оқу-ағарту министрлігі балалардың құқықтарын қорғау комитетінің төрағасы Насымжан Оспанова атап өткендей, мемлекеттің саясаты отбасын сақтауға бағытталған. Балаға тікелей қауіп төнген жағдайда ғана балалар мекемелерінде уақытша орналастыру шаралары қабылдануы мүмкін. Әрбір жағдай бақыланып, мұқият тексеріледі. 16 маусымнан бастап президент 2023 жылғы 42-тегі жолдауында бастамашылық еткен әйелдер құқықтары мен балалар қауіпсіздігі туралы заң күшіне енеді. Бұл заңда отбасылар мен балаларға көмек көрсету инфрақұрылымын құруға, зорлық-зомбылықтың алдын алуға, балаларға қатысты зорлық-зомбылық үшін жазаны қатаңдатуға, сондай-ақ зорлық-зомбылық пен буллингтің құрбандарына және куәгерлеріне көмек көрсетуге бағытталған 70-тен астам түзету түрі бар. Инстаграмда жалған сатушылар легі толастар емес. Олар өздерін заңды онлайн дүкендер ретінде көрсетіп, адамдармен тауарларды сату туралы келіссөздер жүргізеді. Кейін сатып алушыдан аталған толық сомманы алдын ала алып, байланысты үзеді. Алаяқтардың құрбандары алдау схемасын сипаттай отырып, оларға арнайы қауымдастықтарда шағымдар қалдырады. Алайда мұндай беттерді есте сақтауға немесе бұғаттауға көмектеспейді. Олар осындай схемада, бірақ басқа атаулармен жұмыс істейтін есептік жазбалар жасайды. Тек қырағылық танытып, алаяқтықтың негізгі белгілерін есте сақтау қажет. Аккаунттағы жабық пікірлер, аккаунтты белгілеуге тыйым салу, 100% тауар қызмет үшін алдын ала төлем, дүкен немесе қойманың болмауы, сатушылармен тек мессенджерлер арқылы байланыс, есептік жазбаның орналасқан жерінің басқа елде болуы. Аккаунттың мекен жайын білу үшін бет атауының оң жағындағы үш нүктені басуға болады. Сол қойындыда сіз шот атауының қаншалықты жиі өзгеретінін көре аласыз. Бұл да дабыл болып табылады. Чат-боттар жеке деректерді жинау үшін желідегі романтикалық танысуды қалай пайдаланады? Қазақстандықтар әлеуметтік желілерде шетелдіктердің олармен танысуға, араласуға көптеп атсалысып жатқанын жазуда. Шын мәнінде шетелдік қыздар жеке деректерді жинауға бағытталған жасанды интеллект бағдарламалары болып табылады. Сценарий былай болады. Олар шетелдік нөмірді пайдаланып WhatsApp-қа қоңырау шалады. Өзін шетелдік азамат етіп таныстырған соң, адамдарда қызығушылық пайда болуы мүмкін. Әрі қарай авадағы әдемі қыз мессенджерге жеке сұрақтар қойып, аты, жасы, жұмыс орны туралы сұрап жаза бастайды. Және байланысты жалғастыру үшін өзге чатқа өтуді ұсынады. Жаңа чатта алаяқтар фото сурет жіберуді сұрайды. Бұл әдеттегі танысу кезіндегі сұрақ секілді көрінуі мүмкін, бірақ бұл шын мәнінде жеке ақпаратты жинаудағы алғашқы қадам. Шамасы шабуылдаушылар процесті автоматтандыру үшін ChatGPT немесе соған ұқсас чат-боттарды пайдаланады. Өзінің LinkedIn парақшасында осындай чат-ботпен хат алмасуды жариялаған ақпарат қауіпсіздігі жөніндегі сарапшы Құтлы Мұрат Мәмбетниязов ықтимал сценарийді сипаттайды. Егер бұл ChatGPT болса, шабуылдың авторлары алдымен байланысты орнатады. Мысалы, сіз Бангладештен келген қыз ретінде көрінесіз және қазақстандық бейтаныс жігітпен танысқыңыз келеді. Әңгімелесу кезінде жұмыс туралы сұрақтар қойып, сурет жібер. Қажет. Өздерін қорғау үшін пайдаланушылар қырағы болуы керек. Жеке ақпаратты бейтаныс адамдармен бөліспеңіз. Қажет болмаса фото суреттерді немесе басқа жеке ақпараттарды жібермеңіз. Әңгімелесушілердің номерлері мен профильдерін тексеріңіз. Әсіресе олар басқа чатта ауысуды ұсынса. Reddit сервисі қолданушыларының айтуынша, Канаданың Калгари қаласының орталығында Loblaws ірі супермаркеттер желісінің жарнамасы пайда болып, кейіннен ол жалған болып шыққан. Жалған жарнамалық плакатта Let them eat cake деген жазуы бар торт көрсетілген. Бұл мәтін Мари Антуанеттаның «Егер оларда нан жоқ болса, бәлішесін» деген сөйлеміне сілтеме жасайды. Француздық бұл мәтін монархтардың халықтың мәселелерінен
алыстауының символына айналды. Бұл нені білдіретінің түсіну үшін бастапқы контексті білу керек. Мамыр айының басынан бері көптеген канадалық компанияның өзі рекордтық табыс жинап жатса да, азық түлік бағасының күрт өсуіне байланысты танымал супермаркеттер желісіне байкот жариялады. Пайда болған жарнама бұл мәселені күлкіге айналдыру себебінен пайда болса керек. Көптеген пайдаланушылар бұл жарнаманы компанияның өзі шығарды деп есептейді.